Азербайджан мен Армения соғыс алдында тұр. Таулы Қарабақ аумағында тағы да қарулы қақтығыстар басталды. Екел тарапынан да бірнеше адам қаза тауып, әскери техникалар жойылды. Бірқатар мемлекеттің басшысы бұл мәселені бейбіт шешу керек деген ұсыныс айтып жатыр. Ал Түркия билігі Азербайджанды қолдайтынын ашық мәлімдеді. Сон ескерген әлем жұртшылығы екелдің арасындағы даулы жер үшін кикілжің ауқымды әскери қақтығысқа ұласып кете ме деп алаңдаулы. Мынау Азербайджан Армения шекарасындағы кешегі жағдай. Армения қорғаныс министрлігі таратқан видеода танктерді атып жатқан көруге болады. Бүгін шәһәр жаудың шабуылы салдарынан әскерлер мен бейбіт тұрғындар арасында жарақаттанғандар бар. Олардың қазасы жазасыз қалмайды. Әзербайжан әскері қарсы оқ атып, жау шебін шабуылдап жатыр. Бұлармен фашизмнің тағы бір көрінісі. Артынша Азербайджан тарапы да армян әскери техникаларын жойып жатқан бейнежазбаны таратты. Кешелі бері екі ел жағынан қаза тапқандар мен жарақаттанғандардың саны 100-ден асып кеткен. Онсыз да ширығып тұрған мәселеге Түркия билігі кірісіп, Әзербайжанды қолдайтынын мәлімдеді. Түркияның бұл әрекеті оңтүстік Кавказ аумағы мен іргелес жатқан аймақтар үшін қауіпті болуы мүмкін. Сол себепті халықаралық қауымдастық өкілдері өңірдегі жағдайды ушықтырудан сақтап, осындай қауіпті сценарийдің алдын алу үшін барын салуы керек. Әзербайджан мен Армения басшылары қақтығысқа бір-бірін кінәлап отыр. 1991 жылы болған қарулы қақтығыс кезінде қазақстандық делегациямен барған Серік Әбдірахманов әлі күнге ештеңе өзгермеді дейді. Айтуынша, осыдан 29 жыл бұрында қос елдің басшылары қарапайым халықтың тыныштығынан өздерінің саяси мансаптарын жоғары қойған. Олай адам жоқта, баспасөз жоқта, ана Петросян да Муталибов та адамша бір-бірімен сөйлеседі. Баспасөз бәрі көрінгенде бірден өздер бір-біріне қарамай қол бермей жетіп кетеді. Ел саясатқа бұлар қатты кірісіп кетті. Мен өзімен сол жерде көрдім ғой халықты. Қарапайым бұқара халық енді тату тәтті тұрғанбыз дейді. Әлгі аралас жариялар құралған. Қазақстанның сыртқы істер министрлігі Таулы Қарабақтағы жағдайдың бейбіт шешілуіне көмектесуге дайынбыз деген мәтіндегі бейтарап мәлімдеме таратты. Әзербайжан тарапы ондаған жыл құрамында болған аймақты бермейміз деп жатқанда, Армения билігі бүгін Қарабақтың тәуелсіздігін мойындауымыз мүмкін деп кикілжіңді ушықтыра түскендей болды. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұр-Сұлтан.